Ассалаумағалейкум, Құнан ТВ каналының көрермендері! Бүгін мамырдың 26-сы, яғни 2024 жыл. Қызылорда қаласындағы тауық базарға шолу, мал жануарлардың бағаларын білу. Арнамызға лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Ал мен түсірілімді бастайын. Брат, ассалаумағалейкум, қаншадан? 22-ден келісеміз, 20-дан келді. Мынау қазір 10 мыңнан ба? Қанша ана тауық? 3,5-ға беріп жүрмін. Қораз ғой, ә? Иә, ана қораз бар. 3,5 теңгеден беріп жатыр екен. Шарт қосайын ба? Аппақ. Ненің балапандары бұл? Адлерский. Адлер тауықтардың балапандары. Бұны қораз, қораз емегесін қалай білемін? Ол 2 айда білесіз ғой. 2 айда білесіз. Бағасы не деп тұрсыз? 1300-ден. 1300-ден, иә, штугы? Мыңнан келе ма? Ой, бәрін алатын болсаңыз, бәрін 20 штук бар. Қаншадан мыналар? Үйісі бар. Қаншадан, братан, тауықтар? 2,5 деп тұрмын, 2 мыңнан беріп жіберемін, алатын болсаң. Ой, қаяқтан ақ кешке келіп жүрмін ғой менде. Мынау қоян қаншадан, аға, анау дәу қояның? Иә. Семьясымен 15 мың теңге. Семьясымен 15 мың. Анау несі ма сонда? Бұл Семьялары ма? Жоқ, бұлар Рекс деген порода ғой. А, 4 мың теңге. Қайтана сайбайдың ас киінді. Қызылорда қаласында сатылып жатқан қояндар. Мен сенің подписчигің ғой. А, рахмет. Қаншадан, апай? 2700. 2,5-ға келеді, иә? Жұмыртқалар қаншадан, апа? 70-тен. Ұялы телефонды айтасыз ба? 8747 603 92 79, иә. Мінекей, құрметті көрермендер, осы номерге звондап, тауықтар жөнінде біле аласыздар. Тауықпен айналысатын адамдар екен. Ал осы қасық ма? Мынау бөлек екен, иә, түрі. Қанша деп отырсыз бұны? 4000? 4000 теңге дейді мынаны. 4000 теңгеге беріп жатыр екен. Қаншадан қаздың жұмыртқалары? 300 теңге. 300 теңгеден сатып жатыр екен. А мынау? Индоутка. Индоутканың жұмыртқалары қаншадан? 200-ден. 200 теңгеден, 200 мың деппін ғой. Мынау ненің балапандары, апай? Индоутка дейді. Көріп тұрғандарыңыздай, құрметті көрермендер, индоутка. Бұл қанша? 900 теңгеден осы балапанды береді екен, штугына. А мынау қандай тауықтар? Қандай порода? Порода қазақы дейді. Әртүрлі дейді ғой енді, бір жол бір жолата айтайын. Бар, кучинский бар. Кучинский қаншадан беріп жатсыз? Бар. 500 теңге. 500 теңгеден беріп жатыр екен мына балапан. Қалай алмастан? Бөдененің жұмыртқалары қаншадан деп жатсың бұны? 30 теңге. 30 теңгеден беріп жатыр екен. Оптом алса да сондай бола ма сонда? 30 теңгеден бола ма, көп алатын болса? Көп алатын болса, 25, 20-ға беремін дейді оптом алатын болса. Қанша дейсіз? Адлер балапандар дейді, 1000 теңгеден, иә? 1000 теңгеден жұмыртқалар. Жұмыртқа- Балапан 1000 теңге, жұмыртқалар 90 теңге, пищевой. Аха, мінекей, құрметті көрермендер, айтып тұрғандарыңды. Енді жаңа ұялы телефонды айтып жіберсеңіз. 8771 8771 162 12 72. Адлер балапандар, хабарласыңдар, 1000 теңгеден. Жаңа номерге звондап, құрметті көрермендер, осы балапандар жөнінде біле аласыздар. Өте тамаша бағада беремін дейді. Пищевой жұмыртқа, 90 теңге. Ал осы сию ма, 5000 ба? Бұл не ол? Трисарка дейді, 5000 теңге дейді мынау. Сауда бар ма? Сауда 4-ке береді ау. Сауда бар, 4-ке береді деп тұр. Құрметті ағайын, төбеттер. Ұрғаш, еркек қой, иә? Ұрғаш мен еркек дейді. Екеуі де 100 мыңнан болады, адам басы? 60 мың. 60 мың. Мынау 60, иә? Мынау 100 ба? Мынау, значит, еркегі ғой. Ұрғашы дейді. Ассалаумағалейкум. 450-ден. Не, тауықтың балапандары ма? Иә, қазақ тауық. Качественный. Төбет, иә? Неше айлық? 1 жаста, 1 жас. 1 жас дейді. Бағасы қанша? 30 деп. Бағасы 30 мың теңгеге беріп жатыр екен. Мінекей, құрметті көрермендер. Өте тамаша бағада беріп жатыр. Келісесіздер ма? Келіспесеңіз, пікірлеріңізді комментарийға жазып отырыңыздар. Әдемі. Ұялы телефонды айтып жіберші. 700 8 700 245 245 78 13. 78 13. Мінекей, құрметті ағайын, осы номерге звондап, осы төбет жөнінде біле аласыздар. Ал осы қаншадан мынау? Қаз 2,5-нан, крупный серый. Қаз 2,5 мыңнан, крупный серый дейді. Мынау крупно серый порода ғой, иә? Крупно серый порода. Мынау бар, индоутка, аналығымен балапан. Индоутка. 2-3 күн болды шыққандар. А, 15 мыңға беремін, 11 балапанмен. Ана жақта астында жатыр ғой, иә, балапандар. Мінекей, балапандарымен 11 мың теңгеге беремін деп тұрсың ба? 15 мың ба? Ұялы телефонды айтып жіберші. 707 8 8 707 124 124 54 44, иә? 41. 41 54 41. Мінекей, құрметті көрермендер, Қызылорда қаласынан болсаңыздар, звондап жіберсеңіздер болады. Жаңағы номер WhatsApp номер ғой, иә? Жаңағы номер WhatsApp номер дейді. Ал осы, құрметті көрермендер, лайк басып отырыңыздар. Әр апта сайын осындай қызықты видеолар шығып тұрады. Тауықтар, балапандар қаншаға беріп жатсыз бұны? 1,5 мың теңге дейді. Мыңнан беріп жатырмын. Ол Мыңнан да бере салады, да? А. Мына тауықтарға келетін болсақ, қаншадан бұлар? Ой, айна көздің тауығы бұл. Иә. 5 мыңнан. 5 мың теңгеден дейді мына тауықтар. 2 мың дейді. Бұл нелер? Қаздар ма? Үйректер. Үйректер 2 мың теңгеден дейді. Бөлек екен, ә? Түрлері. Қаз қанша, қаз? Қаз қанша? 2 мың теңгеден. Мынаның 50-ін алсам, нешеден бересің? 50 жоқ ода. 30 ғана. Беріп бұлар рахат. Табақ табақ болмайды. 19 берейін. Мынау қаншадан, аға? 15 мың. 15 мың теңге дейді. А мына тауыққа келетін болсақ, бұлар қанша? Жарым. 1,5 мың? Иә. Қандай порода бұл тауық? Мрамор. Мрамор. Ал осы. Қаншадан сатып жатсың мынаны? 1,5 мың. 1,5 мың теңге дейді мына тауықтар. Қандай порода? Білмеймін, хозяйка қазір. А. Дейді. Ұрғашы ма, еркек па? Еркек дейді. Неше айлық? Неше жылдық? 2,5 жылдық. Бағасы қанша? 30. Бағасы 30 мың теңге дейді мына. Мына итті. Көріп тұрғандарыңыз, ей. Жа, телефон номеріңді беріп жіберші, брат. 8 771 421 421 72 82. 72 82. Мінекей, құрметті көрермендер, осы лайка жөнінде жаңағы номерге звондап біле аласыздар. Өте тамаша ит. Ал осы. Тауықтар қаншадан, аға? 2800. 2800. Ассалаумағалейкум. Қаншадан мына қояныңыз? 5000 теңге дейді. Неге ол бесеу болмасқа? Иә. Қанша? Қоян қанша болады? Бесеу деп тұрмын. Күшігін сатып жатырмын. А, күшігін ба? Бұл қандай порода? Түбек дейді. Мынау күшіктері, мына күшік. Иттің күшіктері. Күшіктері қаншадан сатып жатсыз? 30 000 теңгеден дейді. Ұрғашы, жаңағы еркек бәрі бар ғой, иә? А. Ұялы телефон айтып жіберіңізші. 747, 8747 282, 282 24 90. 24 90, иә. Мінекей, құрметті ағайын, осы номерге звондап, осы күшіктер жөнінде біле аласыздар. Ал осы охотник, русский шпанельдер дейсің ба? Қаншадан сатып жатсың? 4000. 4000-нан сатып жатыр. Осымен, құрметті көрермендер, біздің түсіріліміміз соңына шейін жетті. Келесі жетіге шейін сау саламатта болайық.